2019 жылға республикалық бюджеттен 12 мың микрокредитке 44,7 миллиард теңге бөлінді. Шілде айында ұлттық қордан 5 мың микрокредитке қосымша 20 миллиард теңге бөлінді. Жиындап айтқанда жоспарланған 17 мың микрокредит беруге 64,7 миллиард теңге қарастырылған. Ағымдағы жылғы 21 қазандағы жағдай бойынша республика бойынша 40 миллиард теңге игерілді. 10435 микрокредит берілді. Бөлінген қаражат мал шаруашылығында 31 миллиард теңге сомасына 8545 жоба, өсімдік шаруашылығында 1,4 миллиард теңге сомасына 245 жоба, ауыл шаруашылығы емес бизнес түрлеріне 7,7 миллион теңге сомасына 1645 жобаға микрокредит беру үшін бағытталды.